assalomu алейкум, aziz оқушылар. Бүгін navbatdagi тарих сабағын басылаймыз. бүгін сізлерменен тарих пәнінен тұғын темамыз дүния картасы тарихы демек бүгінгі сабағымыздың режесімен танысы балайық. бірінші дәслепкі карталар екінші глобустың жаратылуы үшінші заманагой карталар ал төртінші болса Өзбекстан республикасының картасы демек сабағымызды бастаймыз аziз оқушылар ә, біздің айрым сабақларымыз бар оларды картасыз үйрену өте қиыншылықты тудырады бұл сабақтың қатарына ә, тарих һәмде ә, география ә, пәнлері кіреді біз осы сабақларды үйренгенімізде тікелей карталардан пайдаланамыз. енді бүгінгі темамызда сол картаның қалай жаратылғанлығы, картаның пайда болу тарихы сияқлы бірқанша қанша көріп кo'ріп шығамыз енді картаның пайда болуына бір қанша себеплер бар болған олардан атап өте өтетұғін болсақ ә, ә, әр түрлі қалқылардың ортасында сауда байланысларының rivojlaнуы әмде әскери жүріслер ә, онан кейін ұзақ үлкелерге болған ә, саяхаттар сияқлы себеплерге байланысты карталар ә, ә, жаратылған ең айемгі картаның жаратылуы яғни біздің эрамызға шекемгі үшінші әсірде әйемгі грек үлімпазы эратосфен тәрепінен жаратылған Оның ә, картасында еңдәстеп ә, Құбла Европа, Арқа Африка, әмде Батс-Азия аймақылары көрсетілген. Міне экранға ә, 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 дұқат аударың бұл экранда көріп тұрғаныңыз эратосфен ә, ә, картасы. Яғни жоқарда айтып өттік ә, Құбла Европа, ә, ә, әмде Арқа Африка, және батыс азия аймақларын өз ішіне алған карта дүзген. енді карта сөзінің мәнісін біліп алайық оқушылар дыққатпенен дәптерлеріңізді алып карта сөзінің мәнісін жазып алың карта жер беті аспан денелері яқы аспан гүмбезінің қағазға кішірейтіп түсірілген көрінісі Жазып алған болсаңыз, davom etamіz aеmgi грек үлімпазы болған Пталамей, әмде ұлы ата-бабаларымыз, жерлеслеріміз болған ал хоразми абу райхан бируни әмде махмуд Қашқарай сияқлы ұлы үлімпаз ғойшыларымыз тарапынен де өз дәуірлері үшін ахметлі болған карталар ойлап табылған міне мысал ретінде ұлы бабамыз абу райхан беруни жаратқан картаның көрінісі ол өз картасында туран Тегісілігі, хорасан қызылқұм әмде Қындыстан, қытай мемлекеті онан кейінгі иран ирак сияқты аймақыларды көрсетіп өткен енді оқушылар глобус глобус бұл жер шарының кішкене масштабтағы шар тәрізді көрінісі болып hisoblanadi глобуста жер шары жuda кішірейтілген тәрізде ә, суретленеді ең дәслепкі глобусты біздің эрамызға шекемгі екінші әсірде греция Грециялы ілімпаз кратес тәрепінен ойлап табылған экрандарыңызда көрсеңіз болады кратес тәрепінен біздің эрамызға шекемгі екінші әсірде ойлап табылған ә, дәслепкі глобустың суреті енді бенен және дәптерлеріңізге ә, түсіріп алың глобус сөзінің мәнісінің не екенілігін біліп алсақ глобус латынша сөз болып біздің тілімізде шар деген мәністі білдіреді ұлы бабаларымыз болған абу райхан Беруни, Хамде, mirzo ulug'beklar өз дәуірі үшін жүді ақметілі болған, болған бір қанша толық толтырылған глобусты жаратуға ерсе алған бірақ тілекке қарсы ә, мырза ұлығбектің өз обсерваториясында жаратқан ә, глобусы біздің дәуірімізге шекем жетіп келмеген 15-ші әсірдің ақырларында болса ә, немес географы ham саяхатшысы Мартин Бехайм тарепінен жер алмасы деп аталған глобус жаратылды Бұл өз дәуірі үшін жүді ахметлі қам толықтырылған глобус болып hisoblanadi Міне ekranlarыңыzda дiqqат аударсаңыз Мартин Бехайм тарепінен жаратылған глобустың көрінісін көрсеңіз болады заманағoй карталар Замануғой карталар ә, ә, әр тәреплеме толықтырылған, әзіргі заман талапларына жоап беретіғын карталар ә, болып есапланады. Ә, енді карталар тарихына назер ә, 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 тасылайтығын болсақ, әр бір карталар ә, өз дәуірі үшін, яғни өз дәуірінің әлімпан жетіскенліклерінен келіп шыққан қалда ә, дөреліп отырған. Енді әзір біздің ә, Заманымызға сай, заман карталар қоланылып келмекте. Яғни, әзір үлімпанның жетіскенлігі нәтижесінде, ақпарат технологияларының рауажылануын нәтижесінде заман карталар бір қанша, жүді толық, қамде анық өлшемде ісленген болып есапланады. Енді тарих сабақларында карталардың бірнеше түрі қоланлады олардан атап өтетұғын болсақ дүния жүзінің сияси картасы екінші темалы карталар ал үшінші болса өзбекстан республикасының сияси административлік картасы міне біз ұсы тарих сабағын үйренуде ұсы карталардан пайдаланамыз міне экранға дұқат аударсаңыз бұл қазіргі дүнияның картадағы көрінісі яғни ә, материклер Бұнда көрсетілген арқа Африка, арқа Америка, Құбла Америка, Африка, ғамде Евразия, ғамде Австралия, Антрактида сияқылы материклерді көрсек болады. Бұл картамыз әкрандағы ә, Дүния жүзінің сияси картасы. Дүния жүзінің сияси картасында ә, мәмлекеттің аймағы, һәм сол мәмлекеттің ә, пайтақты Көрсетіледі. Карталардың түрлері жүді көп. Мен қазір сіздерге ә, со карталардың ә, бөлінуі бойынша ә, қысқаша мағлымат беріп өтемен ә, масштабына қарай карталар үшке бөлінеді яғни олар ірі масштаблы орта масштаблы, әмде майда масштаблы карталар болып бөлінеді ал мазмұнына қарай карталар екіге бөлінеді Олар ұлума географиялық карталар, әмде темалы карталар болып бөлінеді. Үзбекистан республикасының сияси административлік картасы. Білеміз, ә, мәмлекетіміз сияси административлік бөліну жағынан ә, Қарағалпақстан республикасы әмде 12 олайаттан ұбарат. Біз сияси административлік картада ұсы олайатлардың аймағы ә, сәулеленген болып есапланады. яғни бұнда ә, административілік бірліклердің аймағы һәмде олардың орайлары көрсетілген болады міне оқушылар бүгінгі темамыз жумақланды енді дыққатпенен үйге тапсырманы жазып алсаңыз болады кітабыңыздың 24 төртінші бетіндегі сұрауларға жауап жазасыз бүгін сабағымызда алған жаңа мағлуматлардан пайдаланған қалда, әмде өз бетінше бүгінгі өтілген темамызды тәкрарлап болғаннан кейін бұл сұрауларға жоап жазсаңыз болады қосымша тапсырма өз бетінше жұмыс география сабағында алып атырған білімлеріңізге сүйене отырып жасап атырған хәуліңіздің картасын сызың яғни мен сіздерге ә, мысал ретінде ә, бұл ә, картаны сіз көрсеттім яғни өзіңіз жасап атырған үйіңіздің атырапы яғни хәуліңізді ә, сызсаңыз болады бұл экранда ә, мысал ретінде пайдалансаңыз болады Хәме өзінің өзінен келіп шыққан қалда хәулісінің картасын сізса болады міне менен бүгінгі сабағымыз өз жұмағына жетті келесі сабақтарда көріскенше қош, сау саламат болы